Түлкібас ауданында асыға ату және бес асықтан жастар мен жасөспірімдер арасында облыс чемпионаты басталды. Оған 9 ауданнан 100-ден аса спортшы қатысып, өзара мықтыларды анықтады. Ұлттық спортымызды жаңғырту мақсатында өткен бұл жарыста таланттылар өзара сынға түсті. Түркістан облысының үмітін ақтаған жастарымыз мен еліміздің атақ даңқын паш етіп жүрген жеңімпаздар аса тартысты өтіп жатқан сайыста шеберліктерін көрсетіп, облыс құрамасына ілігу үшін бар өнерлерін ортаға салды. Алдағы 2 күн бойы саңлақтар өзара жеңімпазды анықтайтын болады. Негізгі мақсат сәуір айында өтетін Қазақстан чемпионатына кіл мықтыларды іріктеп, облыс құрамасын жасақтау болып табылады. Бұл Түркістан облысының жастар және жасөспірімдер арасындағы облыстық іріктеу чемпионаты. Оған мақсаты сәуір айында Шымкент қаласында осы асық ату спортынан Қазақстан республикасының чемпионаты болады. Соған осы аудандардағы асыққа қатысып жүрген балдарды деңгейін көріп, сол балдардың ішіндегі икемі бары жақсы спортшыларды біз осы үлкен спортқа тартып, облыстың құрамасына алып, Қазақстан чемпионатына бару. Қазіргі таңда тура қазір 9 ауданнан келді спортшыларымыз. Барлығы үлкен дайындықпен келген. Оны өздеріңізді жаңа ойын барысында көрдіңіздер. Ойын өте тартысты өтіп жатыр. Дәл қазір мына аудан орын алып кетеді деп айтамын. Өйткені ойын өте тартысты өтіп жатқандықтан біреу былай келе жатыр. Мамандардың айтуынша, қазір өңірімізде асық ату спортын жандандыру мақсатында бірқатар игілікті істер атқарылып жатыр. Жастайынан бұл спортқа қабілетті болып, өнер көрсетіп келе жатқан жерлесіміз Еркежан Дәулетиярқызы өзінің жеңіске жету үшін тынбай еңбектенетінін жеткізді. Негізі асық спортмен айналысып келе жатқанымызға 4,5 жыл болады, жақында уже. Бірінші жарысқа шығып, бірінші қатысып жатқан кезде 2-3 айда біз чемпионатқа шығып, 2-ші орын алған болатынбыз. Содан кейін ары қарай өзіміз дамытып, өз-өзімізді осы 4 жылдың көлемінде ұлдала рухының чемпиондары атандық, және де Қазақстан чемпионатын 2 дәрежелі 2-ші орынмен 2 рет марапатталдық. Және де енді осы чемпионатқа дайындық жақсы болды деп айта аламын. Күшті болды. 1-ші орын аламыз деп отырмыз. Дайындығымыз соған қалай айтсам болады. Дайындығымызбен өзіміздің жеткілікті 1-ші орын алуға. Десек те, атадан балаға мирас болып келе жатқан бұл спорт жастар арасында ұмыт бола бастағаны рас. Бұрынғыдай ауылда балалар асық ойнамайды. Осы ретте спорт мамандары көне спортымызды қайта өркендету үшін жаңаша бағытта жұмыс атқарып келеді. Жасурбек Жұматай, Асхат Мырзахметов, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.